кәсіпкерлер жарысқан кезде немен жарысады жалпы бәрі бірігіп келіп қосымша бір бренд береді да қалай бренд болу керек қомыа шонбайдың кетуі румидің әлсіреуіне алып келе ма алып келмейді ма мен құрып кеткен жүйе тоғыз ай бойы өзінің нәтижесін бұйрды е бір жылдан кейін келші содан кейін сөйлесеміз ол жайлы бұлкіс не сияқты акимат сияқты сілтеп жібереді ма бірден ә, несі жоқ әншілер көп қой вокалы жоқ әншілер көп қой қалай болсынәнші болсын сенің вокалың жоқ болса жиырма бірінші жылға жаңағы қазақстанғ қош келдіңіз деп айтайын да ол туралы сенің миллион о подписчигің болғанша мың фанатым болсын дейді да көфеңз кұтты болсун берді? а рахмет сз старбакска деген бір махаббатыңыз ерекше э сіз негізі шынымен кофенің дәмі мықты ма или брендке деген махаббатыңыз мықтыма бі ауыр сұрақтан бастадыңыз ба бәке өкені бүгінгі біздің тақырыптың ті қуаныш мырза бренд туралы жалпы бренд қалай қалыптастырамыз жеке бренд жайлы өйткені қазір бәрі айта береді ғой не үшін айфон аласың десең бренд бойды екен ол мысалы шы тағы бірдеңе десең бренд дейді бренд деген сөздің жалпы анықтамасын беріп ғалым не дейді екен бренд деген жалпы түсіндіріп кетейікші не деп сіз сүйікті сұрағыңыз бар еді еш хабарым жоқ жо бренд деген негізі адамның ойындағы ыыы то есть былай клиенттің енді былай қарапайым тілге алатын болсақ басқа адамның сен туралы ойы ғой воты ол бренд деп айтсақ болады ше енді о әрине оның несі көп ну қарапайым түрі енді бұдан енді тереңдетсек болады қалай былай айтса болады ма басқа адамның сен жайлы басқара алатын ойы типа десек иә сен туралы пікірі мысалы үшінікірі мысалы мысалы жақсы болу шарт па жаман да болу жоқ шарт жо ондай шарт жоқ то есть ол жақсы ыно жақсы бренд дейміз жаман болса оны жаман репутация деп айтамыз негізіші мысалы үшін айталық там бір ресторанда тамақ ұзақ келеді енді бұл ол туралы пікір да ол обычно біз енді брендті жақсы нәрсе үшін қолданамыз болмаса там білмеймін там эйр астана маған ұнамайды көп жерден бірақ ол все таки бұл бренд болып саналады қазақстанның бренді неге өйткені ол адам ол өзінің жаңағы жақсы біз туралы біз оны жақсы ойлауымыз үшін азды көпті жұмыс істейді негізі мемлекеттік самұрық қазына ғой жалпы оның акционері біздің үкімет бірақ соған қарамастан ағылшындар басқарғаннан кейін ба жалпы білмеймін басқа да бір себептер бар шығар ыыы эр астана біздің ойлаймын қазақстандағы үлкен брендтердің бірі иә қателіктер көп минустар көп бірақ бренд пен бренд еместің бір айырмашылығы мысалы үшін скатқа байланысты скатқа сен қанша жерде жерден ренжісіңа мне кажется скатқа бәрібір да мен көрмеппін бар ғой скаттың бір жалоба жазып өйткені ол скат қатты оған реакция бермеуі де мүмкін өзінің бір линиясы бар скатқа қатты бір ондай нәрсе керек емес те болуы мүмкін өйткені бренд деген мынау біз негізі өз адамдар демей ақ қояйын кәсіпкерлер жарысқан кезде немен жарысады ең бірінші жарысатын өз нәрсе бар бұл баға баға ең арзан қалып келу кім арзан алып сол алады клиентті екіншісі бұл жылдамдық кім жылдам сол алып келеді бірақ жылдамдық ыыі жеңілдік болмаса жаңағы өнімнің сапасы деген нәрселердің бәрі бұлар енді жалпы бәрі бірігіп келіп қосымша бұл бренді береді да мысалы үшін не үшін старбакска біз ііі қанша тұрады қанша тұрады кофеныңа мың сегіз жүз теңге тұрады мына кофе тура осы кофе латте мендальное молко жарайды енді бұл осыны бір жеті жүз теңгеге алсаң болатын ығар басқажақа на мың бір ү не шін тлейі өйкені енді арбас болғанан кейін үйрніп қлғнан кейін оданкейн бр пелен сеі кейін шығар сондықтан да бренд болу ө, мен болмаудың арасында бренд болу қиын біріншіден интеллектуалдық тұрғыдан ақ, ақша мен уақыт талап етеді бірақ стейалған адам қалай бренд болу керек қаш мырза жоқ жалпы түсініп не үшін бренд боламыз біріншіден көп табу үшін ба әлде не үшін көп және ұзақ табу үшін ғой көбірекжне ұзақтабу бір сіздің айтуыңыз бойынша ғылыми зерттеуді оқыдым деп па бір мақаланы оқып қалдым сол мақалада айтады да мысалы бренд болғанның артықшылығы деген сияқтыы біріншіден сен бағаны қымбат қоя аласың дейді екіншіден ең үлкен олардың бірі бар дейді ол сен сол нарықта лидер болып саналғаннан кейін басқалар конкуренттер көп кіре бермейді дейді ол салада анау бар ғой деген сияқты сені қорғайды дейді конкуренттерден ше үшіншісі кризис болған кездерде мынандай әртүрлі экономикалық кризис болған кездерде брендтер көбінесе бірденнен құламайды дейді да яғни өзінің лояльный клиенттері бар бір несі бар сол какой то момент ұстап тұра алады біраз уақыт на плаву дейді ғой несімен сол сияқты сондықтан мен ойлаймын ішінен брендтің мүмкіндігі өте көп ал енді қараңыздаршы ал ыы ә, бренд мынау ә, біздің көріп атқан оқырмандар арасында бизнесі бар немесе енді бизнес бастағысы келіп жүргендер бар да әсіресе біздің студенттер өте көп оқып жатқан біздің студенттер солардың мысалы бақ курсындағы сұрағы мынандай да ә, сатуда продажада не маңызды десем баға маңызды дейді да ең бірінші Құр. не үшін баға десем өйткені клиенттердің бәріне звондаған кезде сұрасаң бәрі бағасын сұрайды бірінші болып мысалы мен айтамын да баға точно маңызды ма иә маңызды дейді несі бойынша онда неге барлықтарыңның қолдарында кімде айфон бар қол көтеріңдер деймін да ш бәрінің қолында почти ана жерде бір сексен ба сексен бес пайызы қолында айфон тұрады студенттердің ше неге онда сендер ең қымбатын аласыңдар телефондардың ішінде деймін да неге хуавей алмайсыңдар неге жаңа оппо деген бар қазір иә неге самсунгты алмайсыңдар оосы жерде уже ол бренд қой деп содан кейін басталады да жалпы негізі ә, неге байланысты ә, бұл бренд деген тек қана бұл клиентке ғана қарап жүрмейді мысалы үшін бренд деген бар бренд деген бұл сенің жұмыс қызметкерлернің арасындағы сенің былайша айтқанда абыройың және беделің енді солай деп қарапайым болу үшін өйткені егер сен айлықты дұрыс бермейтін болсаң немесе компаниядағы атмосфераң жаман екені нарықта белгілі болатын болса онда өзін сыйлайтын және де өте сапалы адамдар келе қоймайды өйткені енді ол сен егер де жақсы атмосферасы бар қызметкерлеріңді бағалайтын компания болатын болсаң бірақ бұл туралы нарық білмейтін болса онда сен бренд жоқ деген сөз сондықтан да негізгі брендтің ішінде бұл бір коммуникация бар да негізі ол құрдан құр ол сен сапалы болсаң бізде бір андай бір иллюзия болады кейде егер мен жақсы өнім шығарсам онда бәрі өзі біледі дегендей қылыпшы өзінен өзі ала береді мен деп иә бәрі мен жайлы ести бастайды деген yeah. сияқты иәбұ классикалық мысал жаңағы не ғой типа илон масктың ә, там вобще бір теңге там рекламаға бермейді деген сияқты ғой анау бұрында да айтатын еді ғой apple компаниясы iPhone-ды ешқашан рекламаға салмайды көрмепті босын деген сияқты ша сізсе тек презентацияда жасайды а былай реклама салмайды екен деген сияқты мен бір екі жерде естігем жаңағы несі бойынша америкаға барған кезде құдай ау анау әр қаланың кіре берісінде дәу дәу болып тұрып көзге анау көріну мүмкін емес та ана нәрсені қалаға кірген кезде шыққан кезде ең үлкен жерлердің бәрінде айфон жаңа он бір шығып жатты ғой сол кезде солдың рекламасы тұрады да сол кезде ойладым қандай реклама салмайды мыналар деген құяды екен ғой депші өте көп ақша саладығой кім ыыы мысалы үшін кок кола да тоже бренд бірақ кока кола бл рекламаға ақша салмаса ол бюджетін қателеспесем ыыы үштен бірін ба он сондай салады әлемдегі ең үлкен рекламаға салатын компаниялардың бірі ғой оа иә абсолютно иә ал одан кейінгі негізі ең өзінің тапқан табысының көп бөлігін салатын бұл редбул мм то есть как бы сосондай сондықтан а мен ойлаймын бұл егер сен жақсы былайша айтқан кезде егер сен і жақсы бір клиент үшін жалпы өнім ретінде жақсы болып уақыт жағынан мықты болатын болсаң бірақ бұны сенің егер клиенттерің білмейтін болса онда ол бренд деп айталмайды ә, ә, бұл жерде екі составляющий бар біреуі сенде сапа болу енді сапа деген ол нәрсе ғой жылдамдық жағынан баға ә, жағынан және де оның жаңағы де уәдеде тұру ал енді екіншісі бұл бар өзі істеп алу керек уақытылы және де бұны хаыққа түсіндіріп айтылу керек негізі былай қарапайым тілен айтқан бренд деген уәде беру және уәдені орындау ғой болды сен уәдені орындаған сайын сен былайа айтқан кезде брендке айналасың қарапайым қарыз мысалын алатын болсақ егер сен бір рет қарызғ алдың уақытылы қайтардың уже екінші рет анау қарыз берген адам саған қарыз беру ықтимал жоғары ғой бұл жалпы алаяқтардың қолданатын бір моделі қандай ең бірінші аз тиын ақша алады мысалы үшін жиыма мың теңге алады уақытылы айталаы сосын тыз мың теңге алады уақытылы моет үстіне рахметін қосып берер елу мың теңге қайтарады да и кейін бір жүз елу екі жүз мың теңге алып лақтырады бұл модель ана бір құппе айтамыз ғой жақсы адамдар өздерінің жақсылықтарын жаямағаннан кейін жаман адамдар көп жайғаннан кейін жамандық жақсылыққа қарағанда көбірек тарайды дейміз да бірақ осы бір осындай де осындай бір механика де өкінішке орай ыі жақсы адамдар қолданбағаннан кейін жаман адамдар қатты толданып кеткеннен кейін біз ойлап қоямыз так бренд болу значит уәде беру значит бұл алаяқ деп ойлап қаламыз да а негізі түбінде келген кезде уәденіу беру және де уәдені орындау бұл енді нағыз сол брендтің негізі ғой ал сіздер мынаған қалай қарайсыздар қазір жеке бренд деген инстаграмға ауысып кетті инстаграмда адамдар танымал болу үшін күшті күшті фотосессия жасайды мм подписчик жинайды контент түсіреді бірақ әдемі көрсетеді әдемі өмірді көрсетеді экранның ар жағында отырған адам шынымен мына адам танымал екен мына адамның өмір өнімі сапалы екен деп алданып қатып жатады бірақ өнім жеке бренд деген именно инстаграмға байланғанына қалай қарайсыздар қазір жеке брендті инстаграмдағылар өзінің несі үшін пайдаланып кетіп жатқан жоқ па деп жатрсыз ба алаяқтар иә иә сұрағыңыз сондай болды ма солай да шығар бірақ ыыы мысалы менің ойымша жеке бренд деген ол адамдар жеке бренд үшін жеке бренд жасау бұл қате сияқты ғой жоқ мынандай ғой енді сен барып әдемі есентай ситиғе барып бір екі үш төрт суретке түсіп алып мысалы ше біреудің машинасына отырып алып соның алдында рульге суретке түсіп сен жеке бренд десең ол жеке бренд емес қой әлі ол солай түсінеді ғой әдемі сурет ол жеке бренд емес қойиә ол әлі бренд емес қой ол мысалы қазақстанда жаңағы инфобизнес саласында әркімнің өзінің аттары бар да мысалы шы қазір құдайға шүкір әйтеуір ыы есімдерін беруден қорықпайтын болды ғой мысалы шомбай деген бір Қала, шомбайды қалай бір жеке брендке айналдырып жібердіңіз сонда шомбай деген ат қазір мысалы көбісі айтады да шомбай десе болды ғой ойбай бәрі тренингке келгісі келеді бәрі шомбайды оқыдық қой соны мақтан етеді ғой деген сияқты өткенде бір жерден ыыы ә, тамақ алып тұрмын да енді очередьте тұрмын кешке жақын болдышомбайда шомбайға оқийын деп жатырмын міне бір қыздар сөйлеп жатыр приятно болып қалды енді өзіңіз өзі ма иә артыда тұр ғой қыздар просто е сене сенен жатсың сондай өтіп бара өт жатсам бір мамасы мен қызы ма бір екі қыз әйел кісі кетіп бара жатыр не неқылмды қасынан өтіп бара жатсам артынан тұрасындай ойлады да мені көріп айтып жатыр едім сөйтем өздерің бір әңгімелері болып жтыр еді осыға байланысты жалпы енді не ғой қалай мәке енді шынымен де бір жерідін уақыт енді бес жылдай бол бес жылдай осы тақырыпта болы екіншісі сапаға біз енді айтпаймыз ойбай там жүз процент келгеннің бәрі құстаған нәрсесі алтын болып жатыр деп айта алмаймыз бірақ ыыы сол жолытамыз айілемін ә, біз бренд болу үшін екі нәрсе керек жаңағы сапа және екіншісі бұл ә, былай айтқанда сол туралы есту бұны кейбір адамдар эксперт болу керек және де жеке бренд болу керек ол өзі аттары өзгере бр бірақ логика осы сапа және сапа туралы елдер хабардар болуы сапаны елдер білмейтін болса сан клиент болғанға дейін енді мысалы болмаса енді алып болғаннан кейін уже клиент қой бірақ алып бір затты алмаса енді былайша айада уәде бересің сен орындаған сайын сенде бренд блады бұның енді модельдер көп эксперт болатын болса иә сенде бір эксперттік болу керек танымалдылық бол әдемі суретке түсу жеткіліксіз уақыт та керек дейсіз ғой бұл бір былай кезде сен туралы естудің бір ғана құралы ғой негізі мысалы мен қараңызшы жарайды сені инстаграмда әдемі суретің бар бірақ халыққа ұсынатын бір өнімің болмаса сені не үшін біз айфонды не үшін қадірлейміз телефон үшін ғой былай айтқан кезде зат үшін ғой негізі үшін Apple, Apple деген өнім үшін аты үшін емес қой бұл біріншіден дұрыс па компанияның yeah. аты үшін емес қой біз оны қадірлемейміз өйткені осы өнімі болған үшін яғни а біздікілер қалай жаңағы сіз айтып атқан сияқты инстаграм әдемі суретке түскенімен бірақ өнімдері жоқ біріншіден иә сапалы өнім жоқ дейікші иә сапалы өнімі жоқ и сол өніммен нарықта біраз уақыт бойы дәлелдемеген да өйткені қарайсың маған көбінесе сұрайды да мерек мырза мына жайлы қалай ойлайсыз мерек мырза мына эксперт жайлы қалай ойлайсыз мынау болашағы бар ма деген сияқты мен айтамын е бір жылдан кейін келші содан кейін сөйлесеміз ол жайлы көбінесе жарқ атады да сөніп қалады жарқық етеді сөніп қалады ондайлар өте көп қой мысалы да анаған қалай қарайсыздар мысалы айфон енд шыққан кезде қазірдің өзінде де бір ең сапалы телефон емес қой конечно конечно тура сол сияқты мысалы тesла ең сапалы көлік болған жоқ кофе старб жақсы қалай онда сапа деген әңгіме қайда қалды бұлар бәрі бренд қой жоқ н қараңыздаршы мынандай ғой негізі бізде бұл ыы бұл жердегі фокус уәде берген уәдесін орындай алу бот фокус осы жерде то есть сен егерде мысалы үшін старбакс бұл иә қатты сапалы кофе болуы мүмкін бірақ ең кофе емес ең кофе емес бірақ ол туралы айтпайды да ғой ол то есть ол атмосфера туралы әңгіме өнім ондай кофе емес қой оларда иә өнім кофе емес қой бірақ кофе болмаса старбакста адам бармайды енді Yeah. негізгі сатылатын тауарлардың бірі анда yeah. ғой да, саған мына кофені сен алматыда іштің не америкада іштің де еуропада іштің де бір кофе ішесің да mm -hmm. сен білесің яғни сен қазір барған кезде тура осы дәмдегі осы стандартта сен кофе аласың дұрыс па yes. анандай болып қалмайды да бір жерге бар алматыда дәмі онша нормальныо болады да ы еуропаға бардың дәмі наоборот мұнша мес болып қалдыір бәрі жер стандарт бір нәрсеге бағытталған сен уже не алатыныңды алдын ала білесің да ол өнім жайлышысен yeah, қорқыныш жоқ сенде ше ертең мен қазір ананы барып ішемін дәм басқаша болып қалады мысалы анандай сапасынан андай болып қлады дегенсияқты ол не үшін өзгермеу керек мен соны түсінбедім жоқ бір стандарт айтылған нәрсені любой жерде сақтай алу ғой жаңағы айтып отқан жоқ қараңыз бұл андай халықаралық компания болмай тұрып әлемде ашылды ол бренд болғаннан кейін барып ашылды ғой ашылмай тұрып та ол бренд болды ғой ол кезде стандартты жаңағыдай әр елде бірдей қылу қажеттілік болған жоқ еді ол кезде олар сапаны немен көрсетті то есть өнімі не олар жоқ негізі қараңыз өзі бір не бар ғой кез келген өзі төрт параметр бар өзінің біріншісі бағасына байланысты ненің төрт параметрі сапа деген сөзді өнімнің басапа сапа сапа деген нәрседе төрт параметр бар ага. біріншісі бұл баға мысалы үшін бір зат бір бағаға сапалы деп ойлаймыз бір бағадан асса ол сапасыз деп ойлаймыз мысалы үшін айталық бір бургерді алайық ол бургер мың теңгеге керемет бургер бес мың теңге тұратын болса сол бургер уже как уже онша емес болады да осы бағаға онша емес бол енді баға потомучто өйткені ол сенің төлеген бөлің мен алған ыыі ляззаттың арасындағы баланс қой негізі а бөлім бермесе иә бес мың теңге ол мынау бе мың теңге тұрмайды деп айтамыз значит ол как бы сапасыз деп айтады тұрмайды деген сөз сапасыз деген сөз бір затты бұл жерде сондықтан да ана бірт ақшаның бағаны как бы прайсин дейді ғой баға қою да бір өте үлкен бір өнер бұл жерде ше мысалы үшін бір затты арзанға сатып жіберуге де болмайды то есь н бір өзінің бір бағасы болады әр әз заттың сондықтан ол бағаға прям түсте ол сапалы деп аталады біріншісі бірінші параметр екінші параметр бұл әрине бұл жылдамдық бір затты өзі бір күтілген бір жылдамдықта беру мысалы үшін бір мына кофені бізге сарбакты білесің сен екі минутта аласың бірақ старбакс жиыма бес минутта кофе алатын болсаң ол да тоже сапасыз деген ниет пайда болады адам ой пайда болады хатя бір зат болуы мүмкін үшіншісі бір затты қаншалықты жеңіл немесе ауыр алу бір зат мысалы үшін ә, егер там сарбак саған машинкамен барады бардың күттің алдың ақшасын төледің кеттің ал бірақ сол кофені алу үшін барып плантацияға барып ананы егіп қолды бүйтіп жүретін болсаң онда болмайды то есть о жеңілдікте болу керек спаның өзі бір условно нәрсе ғой и және де біздің төртінші нәрсе бұл әрине бір затты ә, болмаса кейбір кейбір болады сен соның арқасында көбірек аласың то есть мысалы үшін айталық ә, бір уақытта сен бес кофе іше аласың де то есть ка бата он кофе іше аласың сен то есть бір моментте ол, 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 ол бір нәрсені жеңілірек жасағаннан бөлек еще көбірек береді нәтижені сондықтан да егер де бір осы өнім осы төрт параметрдің біреуін істей алатын болса біреу иә осы бір сапаға жұмыс істейді бірақ ең оңай бұл жерде әрине баға со елдің бәрі демпинговать етеді мысалы румиді алатын болсақ қараңыз румиді румиді біз қалай істедік баға жағынан қолжетімді қылдық относительно қолжетімді мысалы үшін біз недегі аты еді горный гаанттағы таудың басындағы жүз теңгелік жүз теңге пайда көретін маржа көретін нем жарасқа жоқпыз сол кезде біз алаша деген баратын кешмеш деген баратын солармен біз жарыстық оларғана арзанырақ болдық біз екіншісі жыламдық жағынан біз енді жеті мен он бес минуттың арасында тамақбеуге тырыстық одан ұзақ болмаса біз енді ескетін болдық және алмайтын едік ол тамақтарды қатты және де үшіншісі ә, бізде неге байланысты ә, бізде жеңілірек болатын болды жаңағы жылдамдықпен жеңілірек ұқсайды там заказ беру жеңіл ә, там клиенттермен сөйлесу жеңіл деген сияқты ә, және де ә, несі ә, төртінші бізде параметр бар жаңағы деген бізде енді ә, порцияларын көбірек қылып беретін болдық то есть баға көбірек алатын болды мыалы үшін б деген сияқты көлі иә көлемі а бұл жерде ереже бар ма жаңағы көлемі көп болу керек жылдамдығы тез болу керек деген сияқты төртеуін жасау оңай болу керек деген сият төртеуін жасау өте қиын бұл әр жерде бола бермейді бұл әр жерде бола бермейді бұл осының бәрін өзі енді осы төртеуі бұл функция негізгі функция бұлшыблақ бұл бренд болмайды бұл мынау жеткіліксіз то есть мысалы үшін хуавейді алсаң мынаның бәріне келіп тұр негізі там батарекясы көбірек шыдайды там арзанырақ деген сияқты ше там бірақ бұл жеткіліксіз бұл бұл основа болды все бірдей болуы мүмкін ары қарай не ойайды ары қарай уже позиционирование ары қарай маркетинг кіріседі -э, позиционирование там уәде беру болмаса жаңағы пиар сол туралы айту а егер де сен ол туралы айтпасаң о да білмейді ғой ө көп, көп адам сондықтан да біз ойлаймыз біз румида бізде брендті бренд, бренд, бренд қылған тамақтың сапалы болған емес бізден де сапалырақ жерлер болған шығар бірақ олар оншама соншама бір танымал да болған жоқ және бренд деп а бір ғана мысал берсек болады ен сатып кеткеннен кейін менен сатып алған кісілер ы уже румиға деген енді көзқарастар басқаша болды енді модель өзгерткісі келді біз жасаған жұмыстың бәрін көбісін енді ауыстырғысы келді ііі ен көп нәрсе өзгерді бірақ соған қарамастан тоғыз ай бойы мен құрып кеткен жүйе тоғыз ай бойы өзінің нәтижесін берді сатылым жағынан тоғз айдан кейін уже құлай бастады кейін ол кісілер түсінді қате екен а бұл өзгертпеген кезде анау продажа жүріп жатты жүр, ғой өзгертсе де мен алып тасн модельдер алып тастады да мысалы смді алып тастады ананы аып ана, тастаты ыны алып тастды да а көрдің ба продажас құлаған жоқ қой деп айтты да енді как будто бір артық нәрсе болып көрінді бірақ ол тоғыз айдан кейін оны бәрі өзі сбой берді жаңа айттыңыз ғой брендтер неге қатты шыдамды депші шы? кризиске қараңызшы ә, компанияның бренді бар руми бар мына жақтан сіздің жеке брендіңіз бар шонбай мысалы да шонбайдың кетуі румидің әлсіреуіне алып келеді ма алып келмей ма мысалы көбінесе көбісі жеке брендке сәйкес бизнес жасағысы келеді да а кейде мысалы сол брендтің кетіп жатқаны ана адамның кетіп жатқаны компанияның несіне әсер ете ма ә, мен ойлаймын ә, именно руми мен шомбай брендінің арасында байланыс болды бірақ бұл мысалы сіз сияқты азды көпті көп бізбен бірге жақын коммуникация жасайтын адамдар бірақ өзі руми бір енді елу мың может алпыс мың адамға қызмет беретін шығар айына ол кезде ше олардың там жартысынан көбі мен танымауы мүмкін да сондықтан да румидің бренді өзі жалпы өзі жеке бола алды деп айтамын ойлаймын мен ол жерде дәлі күнге дейін елдер мысалы шнмен кеткенімді білмейді екі мың он сегізінші жылдан бері кеттк әлі әлі күнге білмейді өйткені демек қатты бір л өз өмірін сүрдім мен өз өмірімді сүрдім бірақ әрине әрине әсер етеді бұл өте опасны нәрсе ғой көбінесе мен байқаймын мысалы тинькоф мысалы иә ресейдегі банк саласының мысалы ыы майдалмандары мысалы айтатта, ана, оса, оса, ауыр батса да айтады да үнемі анау бірдеңе болса атымен болса ауырып жатса да ей банк менсіз жұмыс істей береді жұмыс істей береді деген сияқты яғни бастап кезеңде ол сенің жеке брендің көмектеседі компанияның күшеюіне иә бірақ біраз уақыттан кейін көз қорқады да мен қазір кетіп қалсам мына құлайды деген сияқты шы жеке брендтің ә, артықшылықтары көп қой мысалы үшін старт жеңіл болады старт жеңіл болады адамға жеңілірек сенеді одан барып сенің историяң стори жеңіл болады сондықтан да негізі стартқа жеке бренд жеңіл стартқа Бірақ, бір үлкен минус бар өйткені мынау кеше білесіздер өкінішке орай арты қайырлы болсын осы интернетте травля дейді ғой буллинг дейді интернеттегі ауыр сөздердің әсерінен ая Мантай деген біздің үлкен ақын иә ая айнагүл иә үлкен бір ақынымыз дүниеден озды аушы жазушы қыз жазушы дейді ақын білмеймінжушықа білмейді екемн ол кісіні бірақ шыныменке өлеңдерін ақып қалып оқыдым шыныменде өзі бір нәзік жанды сосын шығармашыл адам екен көріп отырғандарыңыздай қазір интернетте шыныменде мынау хейтер дейіміз ішіндегі уы сыртына тасып тұратын адамдар өкінішке орай көбейді бұндай егер сен жеке бренд болған кезде саған осындай бір жеке шабуылдар болуы мүмкін сен оған дайын болуың керексің бірінші нәрсе румин кезінде білесіз тырнақ шықты деді басқа деді басқа деді бірнеше рет бізге шабуылдар болды бірнеше рет болды шабуылдар ол шабуылдардың қай жерден келетінін сен білмейсің өйткені саған старт жеңіл болды егер сен бір сәтті бастап кеткен болсаң адамның көзіне бірде келесің кеше біз самат айтановпен бірге отырмыз төркен ресторатор мә қуаныш нарыққа өте бір жылдам кірдің ғой дейді да деген бір сөз, сөздер болды дейді сондай кезде сен қателессең әрине саған бір құтқарып қалатын адам аз болады басында сондықтан да бұл жерде жеке бренд деген жеке бренд болған кезде өте маңызды нәрсе мен бұны енді оқыдым дайын болдым мен көп басқа да лидер мнение дейді ғой мен жақын болдым да сен бұған өйткені тәуелдісің өйткені иә стар старт беріп жатыр мысалы үшін сен тынд қоймен mm. бір курс бастау мүмкін со атынд қойып курс басау болсын атынды қойып курс бастаған жеңілрек әлдеқайда бірақ бұл жерде сен өзіңнің бір минустары бар саған келіп жалып айта береді өйткені сен сатып жатрсың ғой ә, саған прям ә, мн мынау операционға қатты кіріп кетесің екінші опаснысы бар жаңағы хейтерлар туралы айттық кез келген хейт сенің сатуыңа келіп түседі кеше бізде бір қыз жүр екен ыыы бір қалаымдағы бір блогер ыы бір өнім туралы айтты жаман деп айтқан ба бір нәрсе деп айтқан ба енді негізсіз деп айтады содан кейін продажамыз бізді әлсір етті дейді да өйткені саған жеке тұлғаңа айтылған хейт сен өніміңе не қылады әсер етеді сондай бір минустар бар және де бұл саған қатты бір пяз болады бұл жерде қалай деп айтсам болаы жеке брендке ричард бренсон ғой жеке брендтің енді атасы біз ричард бренсон енді жеке брендтің атасы бірақ жеке брендтің осындай бір несі бар да а, ауыр бір жолы бар и мен айталайын айттым ғой жаңағыда әрдайым сен коммуникацияда болуың керексің әрдайым саған жалоба келеді әрдайым сенмен халықпен прям связьде болу керексің ал бұл күш талап етеді бұл ер жігер талап етеді не болады әдетте өшіп қалады сондықтан да жеке брендтің мен пайдасы бар көрдік бірақ мен қазір түсіндім а бұның альтернативасы қандай бұл жүйелі бизнес жасау жүйелі бизнес жасау мен қазір мысалы үшін жүйелі бизнеске көбірек сол енді тағы да бір минусы бар жаңағы жеке бренд жеке бизнесқа байлаулы болса бағана адам ауырып қалса может желаниесы болмай қалса бизнес әсер етеді бір күні бір кісі келген отбасына байланысты ғой отбасы там қиын анау мынау бір енді жамандап жаңағы туысқандарын жамандап келеді сонда анау ұнамайды мынау ұнамайды бір нәрсе деп өзі бір кішкене сахнаның адамы еді сонда айтамын да сен кейде ауырып да сахнаға шығуға міндеттіңғой сен иә айтпайсың ауырып тұрмын мен бүгін че настроением жоқ басым ауырып тұр деп иә күлесің ойнайсың ал сен деймін да айлада жоқ танымайтын біреулер үшін сахнада ойнақ салып прям неді сезімдеріңді екінші планға қоюға келісесің да а бір екі күнге үш күнге келген туысқанң үшін, үшін, үшін неғып ж берілмей қалдың деймін да сол сияқты мынау ә, неде жеке бринектте жұмыс істеген адам бұл өкінішке орай немесе қуанышқа орай білмеймін кімг қалай бұл енді әртіс болады сонда тәуелдісің сондай жерге шығар иә әртіс болды сен енді настроениең жоқ екен салмай қатын болсаң продажаң соған байланысты болады өттік қой енді қазақстанда енді жеке бренд арқылы ақша тапқан алғашқы адамдардың бірі шығар ен әлішер бар ә енді ол бөлек орыс тілді бірақ ә енді қазақ тілді аудиторияда біз бұның қызығын көп көрдік бірақ шыжығы да бар ол шыжығын көп көрмей жатып енді қиын болады енді мәкең ол жағынан бізге қарағанда көбірек маман ғой бірақ маған мысалы үшін соңғы біз екі жыл болды маған қатты бұл ұнайтын тақырыптар емес маған лучше жүйелі бизнес ал жүйелі бизнеске неге проблема болады бұл жерде старт ұзақ бірақ анаған қарағанда көбірек тұрақтырақ деп ойлаймын мысалы біраз адамдар шынмн танымал болғысы келеді атын шығарғысы келеді мысалы ондай бар ғой енді бизнесе әсер ететін болса неге деген бірақ жаңа, сіздің сөзіңіз айтқандай ыы комментариядағы немесе басқа адамдардың пікірлеріне жаңағы жаман пікірлеріне комментариядағы соған дайын емес та өйткені біздегі осы қатты андай бір ауыр тиеді ғой негізі яғни ол любой нәрсе танымалдықтың артындағы тұрған нормальный нәрсе ғой негізі сол деп ойлаймын да негізі даже осы адамдардың ойлары көбісін өз жеке біреуін дамытуға деген і ұмтылдырмайтын сияқты да бөрді бөрді білмеймін не дейкенін де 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 де? бірақ танымал болу бұл бір психологиялық қажеттілік қой признание қалай енға не дейсіз енді маслоудың иерархиясына салсаңыз иә иә онда трғ минус жоқ қой иә бұл қажеттілік ііі табиғи қажеттілік болуы мүмкін өзі орнымен келген қажеттілік болуы мүмкін немесе бұл қажеттілік қандай да бір ішкі травмадан келуі мүмкін балалық кезде там әке саған махаббат берген жоқ сол махаббатты бір әлеуметтен болмаса бір осындай бір қошеметтен алып өзін бір жақсы сезіну травмадан түсінікті табиғи қалай ол табиғат деген мысалы үшін өзі адам ыыбленді менжаңа нен атып тұрған жоқпынтанымалдық айтқан жоқпын ана ір самореализация де жатырмын да саморелизация деген сол танымалды ішіне бір ак бір инструмент ретінде жүреді емес емеспа табиғи танымалдылық қалай болады та жоқ мысал үшін андай болуы мүмкін қазір мен байқаймын сосын сұрақтан ж сұрақ мынандай қарай қазір шықты иә Татышып шықты там басқалар шықты өзі уақыт жұмыс істеді ақшасын тапты бір енді бір қырыққа елуге келгенде бір ел ағасы болатындай бір марғұн аға сізе... да сондай иә аға да солай деп ойлаймын бұл енді бол ыыі өйткені бір кезінде бір ақшасы дүркіп тұрған кезде де істесе болатын нәрсе бірақ мен қазір ойлаймын бұл өзі бір жас келе бір өзі бір бір ел ақыл ә, ай қылай бөліскісі келетіндей ақыл айту деген қатты келеді бір өзінің тәжірибемен бөлісу былайша айтқан кезде негізі бір адамның табиғи эволюциясының бі, несі бір түрі ғой жаңағыдай бір бөлісу барымен бөлісу о оған окей бі, бірақ бұл өте аз адам өте аз адам бұл өзі бір та әр адамның травмасы бар бірақ енді анау бір қатты өмірге мазаламайтында а бірақ мын көбісі осындай тра мен сон, менде сондай болды мен өйткені мен менің бір енді артықшылығым мынау етін мен бұны мойындайтынмын бизнес дегенде мен танымал болатын бизнес керек еді кейін енді психолог мамандармен да басқа да мамандармн жұмыс ісей келе мен, мен түсініп отырмын бұл белгілі бір деңгейде травма балалық травма бертін келе кейін травма басқалардың вниманиесін назарын өзіне ә, аударып иә иә а қалауы ма сол иә мысалы үшін кішкентай бала біз гиперактив бала дейміз ана өзіне назар аударады жылайды енді оған внимание жетіспей жатыр ғой негізі енді мынаны айтайын дегенізім осы вниманиеға мұқтаж және де кішкентай бір травмасы бар адамға сен комментарий айтқан кезде бұл қатты тиеді и так өзі бір психикасы да өз мысалы өзі бір андай мен до конца бір ііі иә я какой то не такой деген бір сезіммен жүрген адам бұл глубинный ішкі сезімде оған не жүрсең тағы да жаман комментарий айтсаң ол бар жаман олар келеді то есть бір жағынан танымал болғысы келеді сол травмасы бірақ бұл травмасында ана ыіі жаман комментарий жарасынан түз сеп кетді қатты ауыр тиеді өте бір сондай бір не сондықтан да айтамын ғой менің жаңағы таныс психологым бар деген сияқты егер сізде бір қажеттілік болатын болса мен ана ыыы жаңағы айты ғой бір брендті киюде проблема жоқ бірақ брендсіз сен толыққанды адам емеспін деген сезім келетін болса сендеші брендсіз мысл ү брендті кимесеңше бұл проблема бұл проблема қалай жеңуге болады он бес жиырма отыз қырық елу мың доллар жаратып кейбірмен көрген адамдарды мен екі жүз мың доллар жаратып тоймай қалған адарды көргенмін брендті ала береді бренд, беред, бренд болса ғана әдемі сумочка салса ғана ол жақсы бір әйел немесе жақсы киімсе ғана жақсы костюм кисе ғана бір бұл успешный бір кәсіпкер деген ше сыртқы фантиксіз ол өзін бос сезінеді бұл проблема бұны ақшамен жабуға болады біроқ жиырма отыз мен әдетте өзім байқағаным плюс мен жиырма отыз мың доллар жиырма отыз мың доллардан кейін түсінемі тк блин олай емес екен ғой тема өзіміз нормальный екен ғой деген идея келсең болады немесе сен жақсы бір психологқа барып он бес жиырма сеанстан кейін барып блин нормальнй екен ғой там бренд керек жоқ десең де болады бренд ал бір ұнағаны үшін қызыққан үшін басқа әңгіме бірақ бренд болмаса мен че то толыққанды емеспін деген проблема бұл проблема да сол сияқты танымалдыққа да байланысты сен егер егерде шыныменде бұл танымалдыдық танымал болуың сенің істеп жатқан йелдер там білуі естуі сенің психический травмаңнан болатын болса болған онда өте қиын нәрсе болады өйткені ал бірақ егер сен өзің шынымен де бір өткенде бір инструмент ретінде көретін болсаң онда бір қызық өткенде бір кісі жаңағы инфобизнес саласына енді келіп отыр ғой таныс кісі сөйтіп жаңағы айтады да мәке сіздерді енді түсініп жатырмын дейді не не болып қалды десем ойбай анау бір веминар өткіземін тренинг өткіземін деп реклама жібере салып едім ананың астындағы комментарийлерді оқып ұйықтай алмай қалдым ғой дейді да бәке құсады ғой елдер құсады кәдімгі сол тура сол сияқты ол оны сезбеген адамға одан өтпеген адамға ол нормальный нәрсе болады да бірақ сен шынымен ана жердегі адамдардың ііі бірдеңе істеп жатырып бізде сондай ғой любой адам бір жаңа нәрсе істей бастаса сразу найзағаймен тығуға дайын да сол моментте көбісі осыған шыдамайды осы хейттан сынып қала береді бір нәрсе есіме түсіп шыдау керек па шыдау керек дегенде ол жұмыстың сенің сол жолдағы жұмысыңның бір этап элементі ретінде қарасаң бокста таяқ жеу сияқты ғой иә иә мен бір төрт этап байқадым бірінші этап сен бірінші өзі жалпы кез келген нәрседен нәтиже алу үшін назар аударасың өзіңе о назар аудармаса смысл жоқ қой бүкіл креатив бүкіл сенің жұмысың назар аударту ғой кез келген жұмыста дедің с иә иә назар қымбат тұрады қазір назар назар аударасың өзіңе ж қашан назарды аудартасың жоқ сен бір нәрсені танымал болу үшін де болмаса жаңағы бір вебинарға шақыру үшін болмаса басқа да бір і жасау үшін егер өзің лицо болатын болсаң сен енді бүкіл нәрсе назар аударту ғой назар аударасың кез келген назардың артында сын тұрады критика мысалы үшін біздің мамамыз папамыз болады кейде үйге келген кезде подоконникке қарамауы мүмкін сол үшін оған әңгіме айтпайды бірақ егер подоконникті қарап бүйтіп шұқитын болса ол жерде мынау шаң мынау басқа деген сын деп кез келген назардың артында сын тұрады бәрі айтпаса да арасында бір екі сараң болмаса да сын болады маған тез сөйлейсің там анау мынау там орысша орысша акцентің бар деген мына бір видеоқазі қойсаңыздар болады сіздермен бірге осы рамазанның алғашқы айында есігімізді айқара ашып жолығу қуанышына ие болғаныма қуанамын осындай сөйлеп жүріп саған сын болады сынға құлақ асу деген сөз көбінесе ол жұмысты қоя деген мағына білдіреді көп адам үшін негізі оны жөндеп дамытып ары жақсы болайын деген нәрсені аз адам өз таңдайды она қоя салайын сол сын болмайды деп ойлайды сөйтіп ол сынға егер құлақ аспай әрі қарай өзіңң білгеніңді істей бетін болса білгенді істе де, деген сөзді ана қуып емес өзің дұрыс деп тапқан нәрсені істей беретін болсаң әдетте ол неге айналады хейтке айналады жек көре бастайды и жек көргеннен кейін не болады егер соған тоқтамай әрі қарай жүре беретін болсаң онда саған тамсанатын адамдар пайда болады қарапай мысал ретінде біз мысалы үшін мен қазір трансформатор айтсам болады ә, кімді портнягинді кезінде мә жақсы көрді үйтті бүйтті кейін хейт болды өз жұмысынеон жігіттің несіне күшіне мен риза болдым мен айтпаймын қазір саған мен фанатымын деп да, бірақ анау жігітке бір құрмет бар да тоқтап бұд... шыдамдылығына шы, шы, характеріне иә ал енді мен айтайын ә, негізгі саған көп ақшаны көп ақшаны ә, көбірек ақшаны байқандашы фанаттар беруге дайын да мысалы үшін мен бес командасының клубының фанаты болсам ғана мен, мен барып қырық бес елу мыңға ана футболканы аламын әйтесе ә, ол утболканын қыламын мен футолкы жиырма бес мың теңгеден там болмаса он мың теңгеден алуға болады өйткені мен фанат болсам ба бірақ өз заңдылық сондай фанат жүрген жерде сен жек көретін адамдар жүреді а сtarbaxы жек көретін адамдар көп мысалы үшін триумф деген атақты мото компания бар триумф деген ол ағылшын бренді бұлар харли девидсонды жек көретіндерге бренді ғой қандай адам харрли девидсонды жек көреді бірақ харли девидсон мені жек көретін адамдар бар екен деп қиналп жүрген жоқ өйкені продажа төрт жарым бес миллирд доллар әлемдег ең үлкен продаж солар дейді сондқтан да мен ойлаймын ә, сенің фан базаң сені жақсы көретін адамдарының болуымен бірге сені жек көретін адамдар да болады вот бізде проблема қай жақтан туынайы айтады маған давай фанаттарды ғана беріңдер мен жеп көрмесін дейді ал жек көретіндер болады бәрі мен жақсы көрм еще екеуі кәдімгі бірге жүреді иә бүйтіп танымалы өскен сайын анау да бүйтіп өсе береді иә енді ар yeah, разница ұраң, болуы мүмкін бірақ сондай болады мысалы үшін бір фанатқа бір хейтер болуы бұл өте жақсы показатель деп ойламын кейде болады бір фанатқа дам үш ейтер болуы мүмкін ол, ол мүмкін. да мүмкін сондықтан да даже моргенштерні қарасаң жақсы көретіндер де да бар и жек көретіндер әлде қайда көп но почему то ол жігіттің жеті сегіз миллион доллар табуына ештеңе әсер етпейді біз пока мораль туралы әңгіме отқан жоқ ол ек, ә? бұл жерде келісіп алайық иә бұл танымалдылық ақша туралы сондықтан мен ойлаймын именно мына жеке брендке байланысты осы екі мәселені бір алып жүру керек анау мн қазір түсініп отырмын кейбір кісілерді не деп кеттіңдер деу мүмкін өйткені мынандай ә, үйреніп қалған жеке бренд дегеніміз эксперт болу эксперт болу дегеніміз мынау деген әңгімені айтатын шығар бұл әңгіме ютубта көп қой видеосы а бірақ енді жеке бренд менің галочкам бар ы ә, там кітаптарым ә, ба? бар енді қазақстанда жеке бренд десе ма ғой мен бұны өмір сүріп осымен жүрген кухнясына пісіп жүрген адаммын ғой мынаны ә, ешкім айтпайды да бізде проблема қандай айтыппедім бізге бір жігіт бір кісі как стать популярным автором деген кітап айтыпқоймын иә сонда сондай бір тақырыпты не ғылып жүрген көтеріп жүрген қалай былай атайыншы қалай инстаграмда популярна автор болу туралы бірң айтады ек популярный болу туралы қарасам өзінің екі мың подписчигі бар да енді бір біртүрлі ғой енді қалай сен өзіңнің екі мың подписчигің бар сен инстаграмда әлеуметтік желіде популярный болу туралы сондай курстар бар шыға бер дейді айта бер дейді қорықпа дейді жоқ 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 қараңыз сен екі мың адам болып тұрып қалай сен танымал болу туралы айтасың ондай болсаң қолданса сен әңгіме сонда ғой қолдансай түсінемін мен екі жүз мың подписчигің бар сөйтіп да сен екі мыңдық адам саған сұраса проблема жоқ бірақ сен өзің екі мың болып алып басқаға әңгіме айтсаң біртүрлі ғой жалпы біздің төртеу түгел болсаның аудиториясы бір керемет аудитория бұл өзін дамытатын ізденетін жалпы жемме жең табысы арттырғысы келетін аудитория ғой енді мойындау өрек табысты арттыру бұл әрине кәсіп арқылы өзінің шеберлігін дамыту арқылы болады бірақ тағы да бір жолы ә, бұл жолды енді көп адам өзіне жақын көреді ол кәсіп бастау бизнес бастау жалпы енді бизнес бастаған кезде әрине үлкен нәрсе бар үлкен бір қорқыныш бар бұл риск және де банкрот болып қалу дейді негізі бизнесің жүріп кетсе жақсы ғой қазі олимпиада сияқты ғой негізі алтын алсаң бәрі сен медаль алсаң бәрі көтеріп қолпаштайды ұтылып қалсаң бәрі сен жейді кәсіптен кішігірім ен өзінше олимпиада ғой әркімге сондықтан да де сіз шынымен бизнес ашу деген идея болатын болса кәсіп ашу деген бір идеяға сенетін болсаңыз онда осы рискті дұрыс алу және де банкрот болып қалмаудың жолын ойлау ол сізге нормальны нәрсе тән нәрсе е рисктен дұрыс басқару бұл қорқақ деген мағынаны білдірмейді сондықтан егер де бұл тақырып шынымен ішіңізге жақын болатын болса онда төменде сілтеме қойып қойдық бұл сілтемеде біз сізге мастер класс дайындадық бұл мастер касстытағы кейстарді қолданып ғалымжан мырза екі аптаның ішінде екі жүз мыңге тауып жатыр бірнеше кейстер бар бірақ ә, мәселе ода емес мәселе бұл үлкен білімді бір ақшаға сатсақ жарасады болады бірақ енді сіз біздің көрермендер үшін жалпы қазақ еліне бұл ақпаратты тегін береді деген бұл қандай бизнесті рисксіз әлі банкрот болып қалмай ашудың үш сіз байқамаған құпиясы деп аталады сондқтан да төменге сілтемеге өтіңіз келіңіз енді қазір видео көріп отырсыз ғой түсініп отырмын бірақ осы жерде стоп басып өтіңіз тіркеліп алыңыз тегін мастер класста сізбен бірге жолығайық бұл, бұл әңгімені бір толығырақ сол жерде ашамыз құдай бұйырса содан кейін сіз де бизнесті риск дұрыс басқару арқылы және де банкрот болып қалмау арқылы бастайсыз деп ойлаймын төменде сілтемеде өтіңіз күтемін мысалы қараңыздаршы енді адамның кез келген адамда любой нәрсе адамда бай болу дейді да мысалы екі жолы бар яғни иә біреуі бренд арқылы істесең болады екіншісі брендсіз де істей берсең болады ол мынандай сөз емес қой сен сеніңбрендің болмаса сен бизнес жасай алмайсың деген сөз емес қой одан да істеп атқандар бар ғой ешқандай брендсіз ақ көрінбей ақ тып тыныш ақша тауып жүргендер мықты кәсіпкер болып жүргендер мысалы бар ғой мен мысалы инстаграмда андай кісілерді білемін да ңа инстаграмның өлшемімен өлшесеңіз мыңға жетпейтін подписчиктері бар бірақ олар миллионерлер да теңгемен емес жоқ татишевтың қазір подписчигі қанша қазір қарау керек жеті ба сондай хотя ол қандай үлкен жобалар жол басатқан адам сондықтан да ол ақшамен қатысы жоқ қой қаты иә сондықтан жеке бренд негізі ақша қатты жоқ қой оның несімен яғни мысалы сен так өз жұмысыңды сапалы істеп жаңағыдай ыыы ә, қалай компанияңның атын шығарып мысалы атын шығаруға қатты ұмтылмасаң да өз и так аты шығады ғой егер уақытымен істей берсең мысалы да біраз жылдық на шатастырмау керек танымал болу бұл жеке бренд емес д иә yeah. соны шатастырып керек yeah. то есть танымал болсаң ақша табамын деу мүмкін бұл өте қата екеуінің nah, айырмашылығы не танымал болу мен жеке бренд жеке бренд бұл қайтадан айтам бренд деген нәрседен туындайды өнм бренд халықтың сізді қабылдауы дедіңіз жоқ өнім қандай да бір өнім жоқ жеке брендте өнім жоқ қой жеке брендте жекебрендте мені өзімң ғой жоқ эксперт қой дұрыс қой дұрыс қой иә эксперт ой дұрыс қой өзің өнімсің ғой иә эксперт жоқ қа, ол қараңыздар мысалы бұл блогер бар мен таң ғаламн осыны естіген кезде шынымен подписчигі екі үш миллион айына табатын ақшасын қарағанда мен таңқалғамын бірақ олда бренд бар бірақ өнім жоқ ол, жол, жол, қой оны қалай айтамыз ол танымалдылық қой значит логерда жоқ жоқ сол айтып тұр ғой бұл не танымал деген қандай танымал дегенде ол танымал әшейін популярны то есть мысалы үшін білмеймін там қазір саыәше мысал келтіріңіздерші жеке бренд мынау танымалдылық мынау танымал әнші иә ал ода неге жеке бренд жоқ қара жеке бренд қараңыз жеке бренд деген мындай болады бұл егер танымал деген андай әнші болады мысалы үшін айталық бузова деген мысалы қараңыз адель танымал ғой иә жеке бренд қой иә потому что ода вокал бар ода вокал бар ода то есть қараңыз мына нәрсе әншіде вокал болу шарт емес па сонда несі жоқ әншілер көп қой жоқ әншілер көп қой қалай болсын таң алып отырсыз енді классикалық музыканы тындай береін адам шығарсыз бірақ бізде ешқандай вокалдық ешқандай өзінің данныйы жоқ адамдар әнші болсын сенің вокалың жоқ болса жиырма бірінші жылға жаңағ қазақстан қош келдіңіз деп айтайын да ол туралы конечно айпай қояйық бетіне топырақ шашып мына логика қараңыз танымал деген мынандай болады да сен танымалсың бізде көп блогерлер сондай танымалсың болды то есть сен известный блогерсің сенің бұл жердегі моделің мынау реклама жасайсың кез келген танымал нәрсе жалпы жарнамае менкін көреді танымал болған сайын сол жарнама жасайды өзімнің курсымды сатамын жоқ жоқ курс сату бұл басқа курс өнімге өнімге кіреді оның өзінің ештеңесі жоқ біреудікі тек аты ғана бар сөйтеді да подписчиктері бар сол подписчиктерді гиф өткізеді немесе біреудің жарнамасын салып береді сол арқылы не істейді бірақ өзінің өнімі жоқ өнімі ол мүмкін ыыы бір дүкен ашқан кезде ол сол уже бренді болады ын мына кісі барғо өр бір басқа әлемде өмір сүреді ғой мына кі осондай болып жү енді бұл енді компаниясы бар адамдарға қатты қызығырақ шығар енді бұл видеоны мен просмотр көп болады деп ойлайын негізіші өйткені енді кәсібі бар адамдар көретін шығар ә, тағы да бір минусы бар жеке брендтің ііі ә, сенің командаң кішкене ә, жалқаулау болады өйткені арзан лид тегін лид даже қатты күш жасап қажет жоқ и ә, сәл кішкене осындай бір жалқаулыққа смотря қай бөлім жоқ маркетинг қой маркетинг қой маркетинг ол не қылады өйткені дайын тұрады зачем енді адам негізі мида психикаы слай жұмы істейдіғой баған бір бірақ бірақ производство бөлімі ар жақта қадалып жатады иә иә оларақаты жоқ наоборот клиент көп болады бірақ маркетинг бөлімі енді негізі бизнесті құнарландыратын клиент болатын болса клиентің ақшасы болатын болса басында не қылатын болса ол ана маркетинг бөлімі соның басында жүрген адамдардың бірі ғой бірақ профессионалды өсім болмайды өйткені сен мына жерде холодный трафиктен алу үшін прям креатив түсіру керексің оның прям үлкен жұмыс керек боласын дайын тұрған сені білетін таныс адамдар болады бұның енді жақ плюс жағы бар бірақ минус жағы осы және де өте тағы үлкен минусы ол шектеу сенің сысткы аудиторияң по любому бітеді осы сысты аудиториянды көбейту керек осын хайповать ету керек ол модель енді бреуе ұнйды бруге нмайы маған ұнамайды осындай бір минусы бар енді үлкен жеке брендтің жақсы жағы көп берекетін көрдік нанын жедік бірақ келесі этап ол жүйелі бизнес деп ойлаймын негізі енді қазіргі біраз тәжірибеге сүйене келе мен мысалы ойлаймын да ол бір адамдар қаласа да жасай алмайды жеке брендті оңай емес просто оңкай емес өйткені ол адамдар бар ә, тыныш отырып жұмыс істеген дұрыс та кейбір адамдарға кейбір адамдар бар и так өзі яркий адамдар болады олар и так тыныш отыра алмайды ол үнемі өзіне тартып тұратын адамдар өз алла сөйтіп жаратқан деп ойлаймын да и мақсат соны анықтауда әр адамның өзінің ше артықшылығын и кемшілігін мысалы мен қазір түсініп отырмын ғой маған қарағанда қуаныш мырза ондаға жақын да и жаңағы комментариядағы хейт болсын отзывтарға болсын басқаша реагировать ете алады яғни қабылдай алады а мен ол сол үшін қуаныш мырза сол жақта сол рөлді алу оған жарасады и ол ол жақта жетістікте жеңіс көп болады а мен одан айта жұмысым более детальный басқа жұмыстармен айналысқан әркімнің өзінің артықшылығы бар вот осыны ескеру керек деп ойлаймын бәрі қуаныш жонбай бола беру міндетті емес бәрі марғұлан сейсенбай болу міндетті емес әркімнің өзінің жолы бар да тек қана сол тек егер бағана айтып жатырмын ғой танымалдық саған көп ақша береді деген сөз емес танымалдық сені бақытты етеді деген сөз емес ол просто ол жолдың бірі болды көп жолдың бірі да келісемін ол вообще қатысы жоқ нәрселер ғойиә адамның ішкі қанағаттануына ішкі бір өз өзінің бір самооценкасы көтерілуіне қатты не жоқ оны оны басқа мамандармен жұмыс істеу керек деп ойлаймын әйтпесе бірақ сондықтан да жеке брендпен айналысу керек па анау өмірге бар ғой или ақ или қараып қарауға болмайтын сияқты да мысалы үшін жәннат тозақ дейміз бірақ тозақтың да жеті қабаты бар жәннаттың да жеті деңгейі бар дегендей оны бір иә бі, жоқ деп айтаса болмайды да то есть как бы жеке брендті жасауға болады жаса болмайды деп однозначно емес иә икемі бар өзі соған ұнайтын ұмытылатын адамдар жасасын егер бірақ ұмтылысы жоқ желаниясы жоқ адам болатын болса олсыз күн көрмейді деген әңгіме де жоқ та да? екеуі де бар мысалы енді біздегі кішкене жеке бренд пен ә, ә, шынайы маркетингтегі мына ә, үлкен недегі саясаттағы жеке бренд екеуі екі түрлі ә, ә, да өйткені мысалы мен білемін англия болсын америкада болсын саясаткерлердің жеке брендімен айналысатын компаниялар кіріскен кезде бір саясаткерді жеке бренді күшейтейін деп жатыр ертең оны билікке алып келейін деп жатыр да сол моментте не істейді бүкіл күшін жинап алып ана адамның бұрынғы несін бәрін өшіре бастайды мектепте біреумен төбелесіп қалған мынандай бұзықтығы данныйларды чтобы ертең басқа жерден сондайлар шығып кетпейтін ше сол сияқты осындай ыыы ә, ол жеке бренд ол мүлдем басқаша да ал егер біздегі істеп отқан мысалы сіз мен енді тәжірибемнің қасыңызда болдым ғой жеке бренд құрамын деп құрған жоқсыз ғой негізі бәрін дұрыс па яғни сіз өз жұмысыңызды істей бердіңіз өзіңіз ұнайтын нәрсені жасай бердіңіз болды ары қарай қалған нәрсенің бәрі ол просто оның жемісі да артындағы результат нәтижесі ал егер сен шынымен кейбір адамдар бар мен де қуаныш ұмбай сияқты мен де ана кісі сияқты танымал болғым келеді мен жеке брендім маған чтоб клиенттер көбірек келсін дейді да шықпайды нәтиже анда ы вопрос өйткені ол өзінің сүйіктісін істеп жатқан жоқ өзінің өзің иә бәрі жасандылықтан істеліп қалған ал адам ол и ол естественно дейді ғой яғни табиғи түрдегі өзіңмен өзің болшы өзіңнің сүйікті ісіңді істеші и так саған бақыт сол жерде келеді да мен айтайын мен алпыс мың ба жетпіс мың подписчик болғанға дейін может алпыс мың ғой дым мен бар подписчиктерге ұнау үшін көп нәрсе трав, істедім енді травмамның пигі болған шығар сол кезде ана бір жақын келеді ұнамайтын нәрсе істегім келмейді ә, ұнайтын нәрселер саласың где то даже уже тағы да бір екі жыл болсам қап қызыл бір популист болатын едімші тек қана ә, сол кездегі менің аудиторияма ұнайтын нәрселер бір екі мау, сол бір он сегізден бастап бір алпыс мың подписчик болып бастап мен өзім өзіме қайтып келдім деп ойлаймын уже менде активный блокировка пайда болды ұнамасаң шығып кете сал деген позицияны дөрекі айтпасам да іште осы позиция болды өйткені маған мені түсінетін менің құндылықтарымды қабылдайтын мен менімен бірге бір волнада болатын адамдар маған керек болды өйткені ана кісілерден қатты пайда жоқ едін бизнес жағынан ең қызығы сол уақыттан бері мен 2013 мың он үштен бастап қой енді грубо говоря енді интернет нене инстаграмды алып жүретін болсам екі мың он төрттен бастап қателесем алып жүретін болсам онда төрт жылда алған нәтием де мен еі жылда ме бір жарым жылда қайталадым сол кезде неге өйткені осы өз, өз, өз өзім болғалы бері ше сондықтан мен ойлаймын негізі адам өзі бір конкурентность деген термин бар бұл ішің мен сыртыңың бірдей болуы конкурентный не сол кезде ғана адамдар саған сене бастайды сол кезде ғана басап ол а сенім енді сатылымның бір түрі ғой бірақ мәке мындай бір нәрсені қалай қарайсыз кейбір кісілер болады өзінде жоқ нәрсені бар қылып көрсетеді жоқ ол бағанағы сияқты ғой өз адамның неувереностьтың этапынан да мысалы мойындау керек бағанағы сияқты ғой сіз алпыс мыңға шейін өзімді мүлдем басқаша қылып көрсеткім келді дедің ғой жаңағышы қатты бренд үшін жұмыс істедім деген сияқты ол бәрімізде анандай туындайтын нәрсе ғой жоқ нәрсені жаңа барып көрсеткің кеді сен басқалардың алдында ерекше болғың келед мықты екеніңді дәлелдегің келеді қатты қиналғанды көрсеткің келеді иә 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 тура сосы нәрселердің бәрін көрсету арқылы сен басқалардың алдында а мынау керемет екен ғой мейірбек деген мынандай екен ғой деп естігің келеді да а бірақ шынайы түрде ертелі кеш сені айтып жатырмын ғой мысалы ыыы жақсы ал ертең бәрін неістекеннен кейін кейде мүмкін оны да өту керек шығар деп ойлаймын да яғни сен сол қазір қалауың болып тұр ма істеп көр бірақ ертең ертелек оны түсінесің да сол кезде күлесің да өз өзіңеші біртүрлі әрекеттер жасаған екенмін ғой деген сияқты ш қазір қазір мысалы шынымен кезіндегі мысалы мен уже көп адамдарға бірдеңе дәлелдегім келетін мысалы көрсеткім келетін мықты екеніңді анандай сені мақтаса екен дейтін қазір білмеймін ондай ештеңе жоқ та яғни өз өмірім өзімнің қазіргі қанағаттанамын аллаға шүкіршілік етемін істеп жатқан нәрсемді сүйіп істеймін и сол жерде мүмкіндігінше көбірек пайдалы болуға тырысамын қоғамға болсын басқаларға болсын алса алады иә алмаса абида жоқ иә от осы, осы жағынан да ал ана несі уже біреудің алдында не істеу білмеймін уж жай жай қалып жатқан сияқты или уақыт келгеннен кейін ба или шынымен адам өзі бір жетілу керек па қарын тою керек па бірінші сол орстарна бірдеңе айту үшінші ана дос балам айтады мәке дейді бұрын дейді жаңағы ескі машина кезде шүкіршілік айтатынмын дейді да бірақ қазір жаңа машина алған жаңағы жақсарған қазір басқаша айтамын ғой денем тісіреніп кетеді дейді анан дейді яғни соны анау ыыы намаз бен ораза тоқтықта дейді ғой жаңағы сол сияқты мүмкін кейде адамда толу керек шығар тек қана қарн емес мәселе рухани түрдегі өзіңнің жетілуің мысалы ше сол моменттерде сенде уже мүлдем басқаша болатын сияқты деймін да жеке брендпен жаңағы әлеуметтік желіде өзіңнің неңді көрсету кішкене басқаша сияқты да бұл жерде ше өйткені ол әлеуметтік желіде мысалы мен пост жаза берсем ол жеке бренд па мысалы істеп жатқан жұмысымдшы көрсетуші кейбір нәрсе бар мысалы адамдар бағанағы сияқты ғой өзінің жақсы маман бар оған ә, салмасын деп жатқан жоқпын бірақ әлеуметтік желіге пост салу ол жеке бренд емес қой әлі деймін да де? сенің іыі ә, миллион ә, подписчигің болғанша мың фанатың болсын дейді дасон өте жақсы нәрсе бар яғни сен миллион ана аудиторияны жинап алып не істеп жүргеннен гөрі мың адам болсын сенде бірақ ол шынымен сенің мықты екеніңді білетін адам болса соңы жеткілікті де и ол саған ақша сенің өніміңді алуға дайын болатын болса маке yeah. yeah. ә, менде сұрақ жаңағы инстаграмға әлеуметтік желіге әрекет ету пост салу сторис салу жеке бренд болмаса ыыы қалай жеке бренд болады қалай жаңағы мың фанатты жинайды қараңыз сіз ыыі не істеу керек ә, қазір, қазір жеке бренд деп отқан ол тек қана бір нәрсемен шек ғана шектелмейді де подписчик н істеумен ғана адамдарды инстаграм пост жазумен ғана жеке брендтің рөліне сен і ә, қайырымдылық деген нәрсе бар мысалы яғни саған жеке бренд десең қайырымдылықпен айналысу керексің яғни жан жақты өміріңді көрсете алу керексің балансты көрсете алатыншы яғни сен айтады саған осы уақытқа не істедің давай сен мына жақта сондай болып көрінуіңне істейтін газеттерге журналдарға заказ береді телевидение сұхбат бергізеді саған ше инстаграмың ол солардың элементтерінің біреуі ғана сол жердегі одан кейін өніміңнің упаковкасын дұрыстайды мысалы айталық сізде бір өнім болатын болса сол өнімнің сыртқы упаковкасын бәрін ол уже брендке кіреді мысалы да сіздіңші одан кейін компанияң брендіге борып кетті ғой одан кейін сіздің киіміңіз полностью сіздің жүрісіңіз сіздің қандай сағат киіп қандай киім киіп аты сөйлеп атрсыз қандай сөздер айтып жатсыз мысалышы мына сөз айтуға болады мына сөз айтуға болмайды мысалы одан кейін осының барлығы ол жеке брендке кіреді да ал тек қана қазіргі қазір біздегі айтып отырмын көп адамдардың инстаграмда жазған подписчигімен әдемі болып жаңағы жерде суретке түсуін жеке брендпен шатастырып алған да жқ негізі жеке бренд бұл политтехнология дейді содан ау, содан ғой yeah, содан содан келген ғой өзінва yeah, политехнологиядан келген ғой негізі иә yeah, ол адамның былай айтқан кезде халықтың сен жайлы ойлауының примерно әсер етуі ғой жаңағы қуаныш мырза айтқандағыдай кезіндегі бір ә, билікке бір адамды апару үшін толыққанды бүкіл жұмысын жасайтын сол команда болған да мысалы шы жеке бренд соымен айналысады оның а ол бұл жерде ана жалғандықпен жанасып кеткен жоқ па жанасып паж жоқ бұл жерде мына нәрсе бар ғой қараңыз жалғандықпен жанасу деп отқан ыіі бұл инструментті сен жақсы жаққа қолдансаң да болады жаман жаққа қолдансаң да боладым пышақ сияқты ғой иә пышақты иә жақсы жаққа қолданған кейстар бар ма өзі бар мысалы өтырік қой жоқ ол жерде мысалы сіз бағана айтты ғой арнайы жеке бренд жасаймыз деп жасаған жоқпыз еңбек еттік жеке бренд оның салдары дедіңіздер а мына жерде политехнология ретінде мысалы бір білем жақсы бір адамды жақсылығын көрсету үшін деген сияқты қандай кейстар айта аласыздар кеннеди қалай ола жерде көп қой ағай өтіріктер лютер білемін ғой енді ютер жоқ қараңызжқ кенедиді алыңыз теадор рузвальдты алыңыз илон масктарды алыңыз жасандылық көп қой иә бірақ енді ол жамандық па енді сол қарап отырсаңызшы мысалы үшін как бы жнды келгені ше жоқ мен жамандық деп жатқан жоқпын жалғандық деп жатырмын жоқ енді жалғандық енді жалғандық жаман ба жаман емес па өзі шешіп алады әркім ну факт что ол жалған ғой енді қараңыз қай жерде жалғандық көріп тұрсыз ол жерде ен мысалы илон масктың қай жерінен жалған көріп тұрсыз басындағы мысалы өнімдерің жоқ кезінде ол бар деп шығаруында мысалы ең алғашқы тесла болған жоқ роцтр олар мысалы лотустың сыртынан қаптап шығарп бизнестегі операционкамен сз брендтің есін ераци е оар презентациясын көрсеткен кезде деп аты о онда сти жобст да сондай проблема болды ғой сол ғой сол мен айтып жтқамын ол мысалы полит жаңағы қандай дедіңіз инструмент оны ол, он, ол қараңызшы енді вопрос о жеріндегі именно маркетинг деген элемент пен жеке брендегі екеуін екі түрлі нәрсн йтып отырсыз ғой жеке бренд дегенді айтып отқан ол именно адамның оның жақсы адам ретінде мүмкін илон маска сіздің жоқ шығар именно ана жерде компаниядағындағы шығару барысындағы ы орындауындағы і жаңағы шешіміне қатысты отқан шығар мысалы бізде де көп нәрсені үлгермей тұруп ол бизнестегі нормальный нәрсе ғой бір жеке брендке керек мысалы там кеннедидің кейсін айттыңыз иә кеннеди мысалы ол денсаулығы нашар болды жүре амайды тұра алмайды бірақ оны жүре алатын дені президент прездент көрсету ол политехнология ғой поитехнология он жалғандықпен байланысты болып тұр ғой онда енді қараңыз жоқ мен менде сұрақ ол тек қана жалғандықты осындай бір е жабу үшін қолдана ма әлде жақсы кейстер бар ма ес керісінше жоқ жақсы кейстер енді сіз миллион кейс бар с үшін та, білмейм, ә, там білмеймін айталық там асыл бренсон там ол да өзінің т кітабын жазады несін жазады бұл да то есть андай миллион жақсы кейстер болуы мүмкін бір бес алты нашар кейстер болуы мүмкін оның бәрін жеке брендің жаман деп айта алмайсың ғой то есть микро микро көп оқиғлар бар ғой ол жерде блай айтса бола ма аған қарашы мынаса сіздікі сияқты немесе, расыл брендікі сияқты еңбек ететін кәсіпкерлер бар олардың жеке бренді салдар ретінде өз бетімен табиғи қалыптасады оған арнайы бір политтехнологиялық инструмент керек емес дұрыс па Сіз сізбен арнайы бір өткен шағыңды тазалаған адамдар болды ма болған жоқ андай болуы мүмкін егер менің биографиямда бір минустар болатын болса оны плюсқа айналдыратын адамдар болады бұл жерде барын асыру жоғын жасыру деген логикамен өмір сүргеннен кейін әдетте ондай болады әдетт ондай болады сондықтан да мен негізі айтатын а біз осы кезде бөле аламыз ба жасанды жеке бренд табиғи жеке бренд деп білмеймін иә бөлуге болады бөлуге болады бірақ мен шынымен де бар ғой мәкеші мынаны бар ғой өзі бір жеке брендтік технологияларды қолданып қазір жарқырап жүрген адам бар ма жоқ қараңыздаршы егер сенің өнімің немесе істеп жатқан әрекетің халыққа ұнамайтын болса резонанс тудыра алмайтын болса халықта сен қанша жерден танымал боламн десең де ол жеке бренд дамымайды да яғни қараңызшы любой адамда тесла жаман модель деп айта алмайсың ғой көліктері иә yeah. дұрыс па егер қараңыз егер илон маск spac xті аспанға ұшырмаса электрокар жасамаса илон маск болмайтын еді ғой ондай қазіргідей дұрыс па қазіргідей иә yeah. яғни бір өнімнің артында ғана яғни бір твердый нәрсе бар ғой по любому мынандай қатты нәрсе да ауа емес қой бәрі вот сол нәрсе ғана ғой адамды ары қарай күшейтетін дұрыс па yeah. мысалы сен әркімді марғұлан сейсенбай деген кезінде инвестиция есіңе түседі да мысалышы қазір енді туризм еске түсіп жатыр мысалы да бірақ ол қуаныш жомбай десең бизнес тренингтер мысалы есіңе түседі яғни бизнес дамыта алады деген сияқты yeah. ескендір бестай десең ғылыми бір нелер есіңе түседі яғни адамның ол бірінші позиционирование содан алынады ғой бұл жерде жердегші yeah. жоқ егер жаңағыдай қатты бірдеңке болғаны ол жақсы кейс ретінде иә бірақ мысалы қараышы илон маск кезінде сол соар жаңағы ситиді бастаған кезде болсын спейс иксты бастаған кезде болсын линк жаңағы несін нейролинкті бастаған кезде болсын ол сонымен қатарлас немесе тесла жаңағы электрокар жағынан одан мықты көліктер болды ғой иә бірақ олар дамымай қалды да неге өйткені мынаған илон маск келді да артында ештеңке жоқ болса да соз айтып отырмын ғой кейбір адамдар бар сондағы өте жақын да мысалышы табға мысалы олар істемеген нәрсесіне мысалы уже тартып тұрады өзі жоқбылай берейіші мысалы әлші ерікбаевты алайықшы әлші елікбаев ә, келеді там бір бір өнімге пиццасын бірнәрсе істеп жүреді мысалы үшін бірақ сол жерге бір і бір, ә... ә, бір... болмайтын нәрсені бір тема қылып шығара алатындай несі бар да то есть тақырып қылып соны бір ашып айта алатын нәрсесі қал, бар айтқан нәрсесі рас бірақ ол бәрінде болуы мүмкін да ол ш ол нәрсеші бірақ бұл как будто бір осы тегі бір осы қара сияқты мысалы үшін айталық білмеймін мен румида пловты айтып жүрген кезде там пловтың жасалуын айтатын едім да бірақ мендегі пловтың жасалуы мен басқа бір жердің плов жасалуы бірдей ғой екеунің бірақол ндіосындай біртәті қылып кейде бі айта алмағанан кейі де ана б танымал болмай жатады да бұл жерде деген әдемідегнәрсе мынау болып тұр ші кейбір адамдар бір бір ір очевидной нәрсе бір әдемі қылып жеткізіп алады ода тұрған ештеңе жоқ ол бар нәрсені айтып тұр ғой бар нәрсені айтып тұр бірақ енді әрине сен жоқ нәрседен бар ғой ыыы там нәжістен бір компит жасаған келсе болмайды да ол өтпейді ол қанша жерден жеке бренд жаса басқа жасап мысалға жоқ шағымда видео түсіріп мысалға миллионерлердің курсын сатсаң мысалға ы жеке брендке жұмыс істеп жатқан түрім ғой менің қалай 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 мысалы бір жалған ұшаққа менікі деп мысалы видео түсірем деп жатырмын да мысалы немесе сондай бір қымбат көлікті а ә, ә, а сіздің артыңыз ашылады ой бір күні жоқ с жоқ мен мен бұл жерде мынаны түсінгім келіп жатыр да не адамдар осындай әрекетке барады потому что жаңағындай ғой психологиялық несі бар ғой ы потребность не аңы неувеный деп айтыңыз иә адамның өзіне өзінің сенімсіздігінен ғой мысалы шы самоценканың төмендігінен мыса л самолетқа түспесе как будто курс сатылмайтын сияқты да иә сөйтіп көрінеді өзіне сол моментте ше мен ең қымбат курстардың бірі гами про мен курс ретінде ыыы бізді рекламаны ол кезде ақмаржахан бар ма жоқ па білмеймін ол кезде біз мейлінше қарапайым жерде реклама түсірдік қой мейлінше там ресторан иә там ол кезде біз недер түсірдік қонаев бойында көшеде трассада то есть как то есть негізі өтетін курс ол сенің рекламаңның ыыі самолетта ғана ұшсаң ғана самомлет інде өтсең ғана жеке самолет босанып саталды деген әңгіме емес ол қарасаңыздар қазіргі негізі сіздің көріп отқан бағанағы самолеттің алдына түсіп, әдем түсіп әдемі машиналар түсіп отқан ол қазір трендтен кетіп жатыр негізі уже барған сайын қазір ііі инфобизнес саласына қатысты айтып жатрсыз ғой көбінесе сіз сондалар ғой негізі көп ресейлік Саясаттың несін технологиясын алып келген кісілерсо инструментті қолданады да несіменші ол маркетингтегі бірақ қазір қарап жатрсаңыздар барлығы өте қарапайым телефонға ғана кабинетінде отырып алып түсіру қазір уже трендке айналып яғни шынайылық қазір барған сайын жеңіп жатыр да мысалы ол нәрселер ерселік кеш айтып жатырмын ғой анықталады иә мысалы бізде де болды ғой бір екі кісілер самолетте отырып суреттерін түскен қарасаң негізі вообще оның самолет емес да негізі иә қарасаң арендаға беріледі екен посто еще самолет даже ұшпайды екен просто әшейін отырып суретке түсуге болады екен ішіне енді ол фотосессиялық бір ы реквизит ретінде бір жақсы шығар бірақ енді оның артында пасылғандай ғой сондай сондықтан мен ойлаймын адам қаласа ол суретке түсуге проблема проблема жоқ түсе берсін бірақ оның арты салдары бар екенін білу керек кез келген нәрсенің салдары бар ғой жақсы жағы жаман жағы бар сондықтан да мен прям моральдық тұрғыдан ғой егер адам бол қабылдайтын болса ол теманы мен ойлаймын істеуге құқығы бар бірақ артындағы кейін нәтижесіне жыламау кек та не үшін бүйтіп ашылып жатыр мына жақ мені жек көреді деген сияқты онда былай айтайықшы жеке бренд керек бірақ шынайы болу керек адам болды иә ең әдемісі сол ең әдемісі сол ғой то есть ең әдемісі сол сол да мен әлеуметтік желдегі әрине қазір командасы бар шығар істеп жатқан бірақ басында әшейін өзі жүргізетін көрген өзі менен келіп ақыл сұрап именно бір тема бір тақырыпқа байланысты жоқ жүрді ғой қатты бір білімі жоқ а бірақ қазір енді әрине қазір б л жұмыс істп жүр ғой бірақ сіз де румин кезінде сол кезде жазушы едіңіз ғой ыыы плов былай дайындап жатыр касса былай болды деп барлығын а ол адамға сенімділік оятады ғой сенімділік бар жерде продажа бар сол сізге ә, болмасаң да ұқсат пақ деген ұнамай ма сол кезде ол жерде ә, абай ғалымды ғана айтты ғой бір ғалымды көрсеңіз деп иә yeah. екінің бірін айтқан жоқ та в общем примерно айтып оатқаным ғо мысалы қазіргі адамдардың бай болуға ұмтылуы мысалы жоқ егер жоқ болса иә ұнамайды мхм бар болса бар болса проблема жоқ напрягать етпейсіз иа жоқ дұрыс Қос, қой енд жоқ болса сол сол ғой өтірік қой не разә жоқ өтірік емес мен ана ненің логикалық шеңбер дейді ғой Со сол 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 тұрғыдан бір бренд жеке бренд деген теманы қақпаймын мен мен түсінгім келіватыр да жай ғана ол не ол сжаңағытанымадылықтан қазір н түсініңіз і қазір қарапйым көремендер не түсіндіңіз сні түсінбедім мен бір пайдасы болмады ма сонда бүгіні күні айдасы бомады мен жалпы сіздердің тәжриелеріңізді есту ол бөлек әңгіме енд мен мысалы қастарыңызда жүрген адам ретінде болса да о қайта есту бәрібір анандай жоқ біз былай болды ғой ескенр мырза мен негізі осы жеке бренд туралы бір кітаптар оқыдым сосын бір курстар өткем енді сондай бір психологиялық потребностім болды сол жерде былай жазады скромный болмаңдар дейді скромный болмаңдар ұялмаңдар дейді мысалы қазір оған яркий пример маргенштейн иә қалай өзінде кішкентай бір ақшасы болса да но енді относительно бір миллиардерлер ол сияқты неғылмайды ғой ә? понтоваться бі? бірақ анау скромный болмағанның арқасында солай шығып жатыр содан кейін былай айтады шынымен сенде болмаса да жаңағы мекендер мырза ой мейрбек мырза айтып жатыр заттарың болсын деп ол жақта былай айтады твердый затың бар ма жоқ па қызықтырмайды сен қазір халыққа көп шықсаң көбірек көрінсең сен түбінде мойындайды дейді вот осы екіншісі үшіншісі ыыы ә, неден ә, қорықпаңдар дейді жаңағы неден ше хейттан хейттан ә, қорықпаңдар өздеріңмен ыы ә, қайта қайта ыыы бағанағы фотосессиясы бар контенті бар соны қайта қайта көрсете беріңдер дейді да а біз болуы мүмкін ба қуаныш мырза мысалы жаңағы танымалдылыққа ұмтылды ғой мысалы адам жаңағы жеке бренд табиғи жеке бренд жұмыс істеп жатыр ол жерде назар болды міндеті түрде хейт бола ма әлде хейт болмауы мүмкін бе егер олда жалған болмаса егер жоқ егер і қараңызшы жалпы хейт деген қазір мысалы үшін роза рымбаева өзінің жеке ойын айтты иманбекке байланысты Mm -hmm. рас өтірік жалған бұл ә, енді бөлек әңгіме бірақ өзінің жеке ойы ойы mm -hmm. да өз өзі болып еді шықты біздің отыз жыл бойы сахнамыздың гүлі болып егімізге төбемізді көтеріп жүрген осындай жұлдызды біз алды бір моментте жоқ салдық то есть әдетте өзі назар аударса бір міндетті түрде бір сын болады міндетті түрде бір сын болады ол сынды криштиано роналдоға да айтады ғой криштиано әлемдің ең мықты уің ғой ал сынды егер сен қарама жұмыс істей берсең әдетте бұл хитке айналады әдетте сен сынға айналып қоя ассаң не қылатын шығар сондықтан да мен ойлаймын ыыы егер бір хейт бұл нормальны нәрсе қалай болса да ол қашып құтылатын зат емес жоқ жоқ ашып құтылмайсы о қорқатын зат иә ол нормальной болады по любому қ қабылдау керек сияқты по любому боатын сияқы сол жаңағы кітапта айтады басқалардың сөзіне қарама дейді мен кәдімгідей жаттап алғанмын ше сенің комуслугаңы төлейтін олар емес дейді ше кәдімгі сенің балаңа ойыншық алып беретін сен сыртыңнан сөйлеген адамдар емес ііі өзіңнің арманыңа бар деп ана енді кітапты қарасаң шынымен не деген қорқыныш сөздер иә жоқ шынымен айтады да басқа біреудің сөзіне қарама өзіңмен өзің орындайде негізі әдг ә... негізі ше жетісікке қатты ұмтылатын адамда негізі психологиялық травмасы бар адам ғой иә yeah. та социалы... мынаны түсіндік қой біз иә бәрімізде травма бар ол норма иә yeah, yeah, норма тура сол сияқты ыыы ә... жетістікке ұмтылыпватқан адамның әрекетінде комментировать ететін жаман комментар ода да психологиялық проблема көп та иә әскер мысалыш сау сау адам ондай нәрсе жазбайды да иә қарамай қаы сіз мысалы сау адам жоқ екенін ескерсек жүз пайыз сау адам бәрін өртеп жібедіңіз жоқ нормальный адамдейік жоқ трама тұрғысынан қарайтын болсақ сіз мысалы қазір роза рымбаеваға сондай айтты жаңағы иманбекке қатысты неге комментарий жазбайсыз кімге розаға ма иә астына тенгри ньюсқа шығып жазасыз ба мысалы болса жазбаймын мысалы кім жазады арамызда біреу жазды ма мысалы қанша адам отырмыз кім жазды а неге адамдар бар жазатын ғылыми түрден айтып беріңізші уақыты бар күші бар шығар оған жоқ энергиясы жоқ қой жоқ энергиясы болғаннан кейіністеп тұр ғой жоқ жоқ қой энергиясы жамандауғ сияқ энергиясы жоқ емес энергиясын қайда жұмсайтын жері жоқ та оның жақсылыққа жұмсатын жері жоқ иә мүмкін иә жоқ мен мынаны түсінемін да хейтер ж қазіргі әлеуметтік желінің терминологиясымен қарайтын болсақ ос мақалаларды ана ғылыми мақалаларды оқыған кезде олар мысалы айталық жаңағыдай бір лидер бар болатын болса бір жұлдыз олар ана фандардан көбірек уақыт бөледі көбірек энергия жұмсайды yeah. негізі оның анаған деген білмеймін былай ықыласы көбірек та бірақ негативті формада және қаншама нелерді көрсетеді оны бүйтіп ауыстыра салу фанға жеңілірек дейді да негізі mm. жаңа бір аудиторияны тартқаннан гөрі мысалға мм mm. аналарды мысалы қаншама хейтерді фоллоуер қылып жіберу немесе фоллоуерді хейтер қылып жіберу ол вопрос вопрос өйткені бір жерлерде айтады одан қайта ондай адамдардан сразу құтыл дейді мен сөйлеспеймін бще ондаймен ә. иә онымен жұмыс жасап оның басындағы тарақандармен күресу ол үлкен күшті алады сенен дейді а оны емдеу ма иә одан қайта сен қа дәлелдеп жақсы екеніңді онымен жаңағы сөз арнап отырудың қажет емес дейді әлеуметтік желіде иә әлеуметтік желіде иә а бірақ ыы ә... мысалға бірақ сіз сайлауға түсіп жатқан президент болатын болсаңыз игнорть ете алмайсыз да оларды конечно иә өйткені олар дауыс и о иә әдемі өтмін деген шығар білмеймін емза оны түк түсінген жоқсыз бүгінгі подкастта маған сол не болып жотыр десеңізшы жоқ жеке бренд деген не екенін ара жігін ажыратып түсіне алмадым танымалдық жеке брендтің айырмашылығын түсінбедізіз иә мысалы жеке бренд пен ана бизнестің брендінің екеуінің ара жігі қай жердеөт мен айттымее мырза мен ойлаймын бүгінгі біздің бұл бүгінгі осы шығарылым өзінің рөлін атқарды деп ойлаймын неге өйткені біздің мақсатымыз бұл википедия емес иә біз керек болса қазір астымызда скорее всего ютуб сізге ііі релевантный видеолар шығаратын шығар бұл там жеке бренд деген мынау мынау деген тақырып бір екі үш төрт бес алты жеті жеке бренд туралы әңгіме жоқ бұл жерде негізі жеке брендтің ішкі кухнясы және де бұны тақырып вообще жеке бренд туралы емес сияқты бүгін. не туралы сияқты ойымша жаңағы не жалғандық туралы сияқты яғни мысалы қазір анау не айтады латында мақал бар да эссе деген ше эссе дейді да қазіргі әлеуметтік желіде осы тренд көбірек тақырып сол туралы сияқты а жеке бренд жай ғана соған жетудің жете алмаудың бір жетелім. құралы ретінде өте керемет қорытынды болды шынымен де ә, қандай қорытынды қандай қорытынды деп ойлаймын ө сұрөіңіз жауап бердіңіз еңіз анеказацся деген шыныменде бұл өмірлік бір жол деп ойлаймын өйткені бұл сразу болып кетпейді сондықтан да ә, адам өзінің ішіндегі қалауын сенсе түсінсе қажеттілігін сезініп барқара бар ітесе хоть не ісесе де мен ойлаймын барғанішегер соны істеп бақытты болса проблема жоқ окей жаңағы кітапта бірақ притворайся пока не получится дейді л фйдеп бұны ол өз жалпы соны жалғастырады belive you anti юочевит дейді иә ол да проблема жоқ бы бірақ бұл ойлаймын ыыы шыныменде әр адамның өзінің таңдауы жақсы жаман не деп айта алмайсың мысалы кейбір адамдар болады мысалы шаштары түсіп қалған болуы мүмкін бірақ жеке бренші үшін шашын егіп жатады парк киіп жатады енді жалғандықтың бір түрі ғой былай қарап отырсаң с шаштарын бояп атады мысалыүшін сондықтан да жалпы бұл жерде енді бір аражың не қылу қиын адамның өзінің ішкі түйсігімен болатын әңгіме деп ойлаймын ііі ә, ә? ә, ә, иәмындай боып кетпесін да не түсінгенімді айтсам бола ма иә не, не, не түсіндім ііі жеке бренд мен үшін бір андай бір абырой атақ дегенмен байланысты енді атақ емес абырой абыроймен байланысты ұғым деп түсіндім да осы жерде марғұлан ағаның сөзі есіме түсіп жатыр ол кісі айтады да абырой ол талдың көлеңкесі дейді да талан мен көз емес яғни ол туралы қатты уайымдама дейді да талдың көлеңкесі қалай түсед басқа деп сен талды өсіруге тырыс бүкіл күшің фокусың жұмысың сода болсын ал талдың көлеңкесі ол автоматты түрде яғни салдары дейді да мен андай нәрсеге зам дейді ғой қолдаймын негативті көрсеткеннен гөрі жақсылық көбірек көрсеткен дұрыс деп ойлаймын да өйткені негатив и так жетеді мен қай қалаға барсам да шетелге барсам да ана қаланың минусынан гөрі шашылып жатқан мусорынан гөрі наоборот плюсын көбірек көрсеткім келеді стористе болсын постта болсын сізде сондай көзілдір ғой позитивті сіздерге yeah. келісемін бірақ бүгінгі тақырыпта мен по любому жеке бренд керек деп ойлаймын ыы барды бар қылып көрсетіңіздер ұялмаңыздар иә жоқ болса жасандық жасамасын бәрі шынайлы болсын болды бүгін енді осымен тақырып ашылды ма ашылған жоқ па ескен мырза сен ашылған жоқ нг жоқ ол менің мен есептей алмайсың ғой ауиторияның бағасын есептеу керек деп ойлаймын и сізді курыңыз бар еа ке жеке брендке байлаысты бір елу курстың арасында бір курс жоқ па сеніді маркетинг деген семді маркетинг деген керемет қанша теңге сатыды есіде жоқ сол жүз елу мың жү елу мыңға дейн иә сеімді маркетинг деген керемет бізде бір курс болған мербек мырзаның керемет ол курсты біз он адам он адамға берсек бола ма жоқ он адамға берсек болады қиын нәрсе емес бүгінгі ескендар мырза түсінбеген бірақ сіз түсінгенболатын болсаңыз осыған байланысты біз инстаграмда пост көреміз хэштег мынау және де бізді отмечать етіңіздер ары қарай ескенмыа соны таңдайды он адамды қайсысына ма екеуі қолы боск пока сол жерде құдай қааса келесі шығарылымда шығады деп ойлаймын иә иә керемет жүз елу мың теңгені он адамға бір жарым миллион теңге ғой бұдан арт жеке прет керек енді иә әдемі болды бүгін ұнады по своему бір өзінің атмосферасы бар өзінің тек қана андай тақырыпты айта бермейміз ғой кітап оқу жайлы десең жеке бір өзіміздің профессионалды тақырыптарды айтып көрейік өзімізге ұнайтын все жақсы құрметті оқырмандар келесі бағдарламада жүздескенше сау болыңыздар